Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Менің жобам таза ауыл сізден басталады. Мен Төле Балауса, Түркістан облысы, Түлкібас ауданы, Амангелді атындағы негізгі орта білім беретін мектебінде оқимын. Түлкібас өте әдемі аудан. Әрбір адам тазалықты сақтап жүрсе, ауыл таза болады. Таза болса табиғат, аман болар адамзат. Табиғат таза болса, адамзат баласы да аман болады. Қазіргі таңда экологиялық мәселелер қоғамдық мәні жағынан алдыңғы қатардағы өзекті тақырыптарға айналды. Тазалық бәрімізге ортақ. Біз негізі көп нәрсеге көз жұма қараймыз, бірақ соның зияны айналып келгенде өзімізге тиеді. Үйден шыққан қоқысты кез келген жерге тастай салуды мен де білемін. Ол бәрінің қолынан келетін шығар. Алайда оның қаншалықты зиян екендігіне көбісі бас қатыра бермейді. Оның ауаны ластайтыны белгілі, денсаулыққа кесірін тигізбейді деп те кепілдік бере алмаймыз. Одан бөлек табиғаттың, ауылдың көркін қашырады. Сондықтан да мен бұл келеңсіз жайттарға жол бермеуге тырысамын. Өз жобамды мына видео арқылы баяндаймын. Амангелді атындағы негізгі орта мектебінің ішінде құралған эко-клубының мүшелері, Жасыл Елім командасының құрамындағы балалар қазіргі таңда өзінің мектеп ауласындағы гүл егу жұмыстарын жүргізуде. Барып жұмыс барысын тамашалайық. Эко-клуб мүшелері әрмен қарай өз жұмыстарын жалғастыруда. Мектебіміздің ауласындағы жеміс ағаштарына өз көмектерін көрсетуде. Мен де оларға өз көмектерімді көрсетуге дайынмын. Мектеп ауласындағы роза гүлдерге көмек көрсетіп жатырмыз. Бүгін біз балық аулап қайтайық. Күн қандай керемет болды. Жүрші, ана жерде балықтар секіріп жатыр. Ауласаң аулайық. Көктем келіп, табиғат нұрланды. Айналаның бәрі жасыл түске боялған. Қане, айналаға бір зер салып қояйықшы. Аналар не істеп жатыр? Балық аулап жатыр ғой. Табиғатқа жанашыр болайық. Қой, қастарына барайық. Сәлем достар. Сәлем. Сендер не істеп жатырсыңдар? Бүгін күн жылы болғаннан кейін балық аулауға шыққанбыз. Қарашы мұны. Бүгін түсте балық ұстап жатырмыз. Әлі балық ұстауды тоқтатпаймыз. Сендер бұл балықтың қызыл кітапқа енгені жайлы білесіңдер ме? Жоқ. Білмесеңдер қызыл кітап жайлы бір шолу жасап жіберейін. Достар, сендер балықтың қызыл кітапқа енгені туралы түсіндіңдер ме? Иә, түсіндік. Асылхан досым бұныңыз болмады. Жұрт қармақтарды жинап. Балықтар жіберейік осы ұстаған балықтарымызды. Мектеп ішінен құралған эко-қорғаушылар қазіргі таңда ауылымыздағы қоқыс қалдықтарын жинау үстінде. Ауламыздан жиналған қоқыс қалдықтарын енді арнайы қоқыс жәшігіне апарып тастаймыз. Кеттік оқушылар.
Осы мектепте құрылған эко сақшыларға үлкен рахмет. Ауламыз тазарып, көшеміз көркейіп қалды.